Жұмыс өмірін тозақ қайналдыратын басшының бес түрі. Адамдармен жұмыс істеу өте қиын. Ересектердің басым бөлігі тәулігіне 8-9 сағат бойы жұмыста отырады. Бұл дегеніміз өміріміздің жартысы кеңседе, әріптестеріміздің, басшымыздың ортасында өтеді деген сөз. Әріптестермен немесе басшылықпен арада сыйластық болмаса, оның салдары біздің барлық өмірімізге әсер етеді. Нәтижесінде өзіміз жақсы көрмейтін жұмысқа баруымызға мәжбүр боламыз. Үздіксіз бақылау. Қызметкерлеріне жұмыс тапсырып, бірақ оны әр секунд сайын тексере беретін басшылар болады. Әсіресе, айдан анық нәрсені кеңес ретінде қайта-қайта айтып, кейде жұмыстың нәтижесіне әсер етпесе де, тек белгілі бір жолмен ғана жұмыс істеуді талап ететін басшылар әбден шаршатады. Егер жұмысшы қателік жіберсе, ашуланып жұмысты өзі істеп кетуі де мүмкін. Әрине, бұнда тұрған не бар деуіңіз мүмкін, бірақ бұл дамуға кедергі келтіреді. Жұмыс беруші жұмысшыға өсіп келе жатқан бала сияқты қарап, қашан қателік жібереді екен деп күтіп жүрсе, уақыт өте келе бұл бәрін де шаршатады. Жұмысшы да тек айтқанда, яғни белгілі бір мөлшерде әрі көрсетілген нұсқаулықпен ғана жұмыс істейтін болады. Бұл қызметкерді шыңдамайды, еш нәрсеге үйретпейді. Елес. Бәрін бақылауда ұстайтын басшылықтың керісінше түрі. Оның бар жоғы білінбейді. Команда өз жұмысын бастықсыз ақ жақсы атқарады. Бұндай бастық әрине ешкімге кедергі келтірмейді, дегенмен де көп адам оның неге керек екенін және бастық жалақысын неге алатынын түсінбейді. Егер міндет пен жалақы жұмысшының қалауына сай болса, бұндай бастықтың ізіне түсу шектен әділеттілікті қалау. Мұндай жағдайда ескеру керек нәрсе бар. Жалақыны жұмысшы қалтасынан алмайды. Сол себепті артық ойымдаудың қажеті шамалы. Эгоист. Не болса да өзінің жағдайын ойлайтын бастықтар да болады. Қызметкерлерді тұтынатын материал, ал олардың жұмысын жеке бонусқа қол жеткізетін құрал ретінде қарайды. Сол себепті бұндай бастық өзінен жоғары шенділерге қол астындағылар кез келген шаруаны атқарады деп уәде бере салады. Оны қалай іске асыратын әдетте ақылдаспайды. Ал бір нәрсе дұрыс болмаса, барлық кінәні қызметкерлерге таға салады. Өкінішке орай, эгоистті жеңу қиын. Егер жұмыс маңызды болса, ең тиімді шешім қолайлы адам болу. Супер жұлдыз. Бұндай бастық кеңседегі жалғыз жұлдыз өз екеніне кіршіксіз сенеді. Өзгенің жеңісін әдетте қабылдай алмайды. Идея командалық жұмысты сәтті аяқтауға көмектессе де, қиын тапсырмаларды шешсе де, бұл жерде маңыздысы оның идея авторы болмауы. Бұндай бастықпен жұмыс істеу үшін қаласаңыз да қаламасаңыз да жағымпаз болуыңыз керек. Одан бөлек, жетістікке жеткен идеялардың авторы болсаңыз да, оны ешқашан айтпауға тура келеді, өйткені ол идея сіздікі емес, бастықтікі. Дөрекі. Кейде сөзбен, іспен, кейде өзінің ойында ғазілмен жұмысшыны қорлайтын да бастықтар болады. Кез келген қателік үшін түрлі сөз естіп қалуыңыз мүмкін. Кейде боғау сөзді айтады. Кешірім сұрайды деген үмітіңізді үзе берсеңіз болады. Оның мақсаты жұмысшыны қорлау емес. Ол бар болғаны сөйлеу мәнерінің сол түріне әбден үйреніп қалған, бірақ бұл оған көз жұму керек дегенді білдірмейді. Әдетте оның қол астында жұмыс істейтіндер шаршап жүреді. Кейбірі психологиялық кедергілерге тап болады, тіпті өз-өзіне сенімділіктен айырылады. Құрметті көрермен, сіздің басшыңыз қандай типке жатады? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.